Ассалаумағалейкум. Қалдарыңыз қалай, қадірменділер? Бүгінгі шығарылымды мен Геннадий Головкинге арнағым келіп отыр. Соңғы кездері біздің аңызға қатысты жаңалықтар жетіп артылады. Өйткені Triple G мен жекпе-жекке шыққысы келетіндер тізімінде қазір соңы көрінбейді. Орта салмақ пен супер орта салмақта қазақстандық әркімнің арманына айналды. Десе де аздап әділетсіздікке салынып, мен бұл тақырыпты мойын бұрмай келген едім. Бүгін осы туралы айтуға шешім қабылдадым. Бұған себеп болған бірінші ретте Оскар де ла Хойя. Бұл мексикалық әдетті өзінің қол астындағы боксшы Хайме Мунгуяның ісіне көп араласа бермейді. Көбіне Занфер промоушенінің Фернандо Бельтрам мен боксшының бапкері Эрик Моралестерден жаңалық естіп жатамыз. Ал бұл жолы Голден Бой президенті өзі іске кірісіпті. Күні кеше ғана Оскар өзінің тағы бір жұлдызды боксшысы Райан Гарсияға мықты кездесу жасап берді. Енді әлемдегі ең жылдам боксшылардың бірі американдық Джервонта Дэвиспен бәске түседі. Бұл үлкен кеш. Әлемдік жанкүйерлерді елеңде талап. Осы шаруаны тындырған соң де ла Хойя Мунгуя ісіне де араласуды дұрыс деп шешіпті. Өйткені Хайменің қазіргі күйі онша емес. Соңғы жылдары оның қарабайыр қарсыластармен шығып жүргенін білеміз. Жас мексикалық енді толыса бастаған секілді. Өйткені олар кезекті мәрте Геннадий Головкинге шақырту тастады. Оскардың араласуына қарағанда олар қазақ боксшының қызықтыра алатын ұсыныс дайындағандай. Біздің қазіргі мәселе Мунгуяның кезекті қарсыласында болып тұр. Ол кіммен шығу керек? Оған қарсылас табу өте қиын. Мунгуя әлем чемпионы атағы үшін ұрысуға дайын, бірақ топ деңгейлі орта және екінші орта салмақтағы боксшылардың барлығы PBC-де өнер көрсетеді. Біз өзіміз таңдаған әрбір боксшымен келіссөздер жүргізуге ашықпыз. Мунгуя оның әрқайсысына дайын. Ол үлкен есімдерді қалайды. Мысалға Чарло секілді. Діттегені ең танымалдар. Сондай-ақ біз Triple G секілді жауынгерде ойланып, Хайме Мунгуямен кездесу қажет екенін түсінетін шығар. Оған Канелодан ұтылған соң қазір камбэк керек. Оны тек біз бере аламыз. Генаға рингтегі би үшін жұп керек. Бұл кездесу екі жігіт үшін де оңтайлы болар еді. Енді біз Triple G командасымен бір келісімге жетеміз деп үміттеніп отырмыз. Ерте ме кеш пе бұл бәсекені ұйымдастыру керек. Ал ондай орын алмаған жағдайда PBC есігін қағуға тура келіп тұр, дейді ол. Бір өкініштісі Оскар Жәнібек туралы жақ ашпады. Оларға қазір WBO чемпионы еш қажет емес. Көпшілік айтқандай мұнда қорқыныш жоқ. Егер Жәнібектен қорықса Геннадий Головкинмен кездесу туралы ойламайтын деді ғой. Оның үстіне Мунгуя секілді акуланы өзінде ұстап тұру да оңай емес. Күннен күнге Хайменнің де қаржылық табиеті өсіп келе жатқандығы анық. Сондықтан олар жылдап күтсе де өздері армандаған сынды өткізеді. Геннадий мен Чарло да шығуға дайын. Ол да екі сөзінің бірінде Головкин деп айтудан жалығар емес. Ар жақта міндетті үміткерлер Эскива Фалькао мен Эрисланди Лара тағы тұр. Мұның бәрі қаржылық жағынан тиімдісіндер. Сонау жасыл құрлықтағы Майкл Зерафа айқайлауда. Қазірдің өзінде Геннадий шоуға келсе 10 миллион кепілдендірілген сияқты төлеймін, дейді. Күні кеше Юбен кішін ұтқан Лиам Смитті кездесуге дайын екенін айтты. Оның да ұсынысы 10 миллионнан кем емес екендігі тағы да баршаға аян. Нағыз сұранысқа ие болу деген осы шығар. Ал Геннаша, ол әзірге осы таласты сырттан бақылап тұр. Головкинге қазір еншісіндегі белбеулер ешқандай қызығушылық туындатпайды. Қажет болса бәрін бос қалдыра салады. Чарло, Мунгуялар оның белбеуіне қызығып тұр дейсіз бе? Жоқ. Геннаның даңқына шомылу, мол қаржыға кенелу олардың армандары. Бұл талай жыл төккен тердің жемісі. Енді Triple G осы ұсыныстардың арасынан ең мықтысын таңдайды. Және мамырда кездесу өткізіп қалатын шығар. Мұндай жаңалықтарды оқып отырып іштей қуанасың. Қазақстандықтың беделінің Канелодан асып тұрғанын сезінесің. Неге мықты боксшылар Канеломен шыққысы келмейді? Өйткені оның тәбеті орасан. Ол 10 миллионға шықпайды. Ал Головкин әзірге бәріне қызығатын бағаны ұстап отыр. Сондықтан сұраныс басым. Білмеймін, Жәнібек бастаған қазақ профилері Геннаның шыққан биігіне жете алады ма? Бұл өте қиын нәрсе. Головкиннің маңында Әлімханұлының әлеуметтік желідегі шулауы жас баланың ойынына ұқсайды. Қалғандары тіптен салыстыруға да келмейді. Гена аңыз ғой. Жай ғана қарапайым аңыз. Бейнематериал ұнады ма? Онда лайк басыңыз, пікір қалдырыңыз. Бұл біз үшін маңызды. Арнаға жазылып қоңырау шалып басып қойсаңыздар соңғы жаңалықтарды бірден біліп отырасыздар. Уақыт тауып тамашалағандарыңыз үшін рахмет. Қазақ батырларының жеңіс жорықтары молынан болсын.